Угур Джемаль мен Асуды аңдиды. Екеуі кетіп қалғаннан кейін Угур әлгі адвокатқа келеді. Угур адвокатқа мән-жайды қысқаша түсіндірмек болады, сөйтіп олар туралы ақпарат алмақшы еді. Джемаль мен Асудың айналысып жатқан істері дұрыс емес, олар әкесі мен қызын айырмақшы, маған көмектесіңізші, олар нені жасырып жүр, мен соны білгім келеді дейді. Не үшін 8 жасар қызды енді асырап алмақшы дейді. Бірақ адвокат Угурға ештеңе айтпай қояды. Демир мен Уйкудың тұрып жатқан аудандарынан Жандан өзіне жалға үй іздеп жүреді. Сол маңайдағы дүкенге кіреді. Сатушыдан мен жалға үй іздеп жүредім, ондай үй жоқ па, білмейсіз ба деп сұрайды. Сол уақытта дүкенде Угурдың анасы сауда-саттық жасап отырған еді. Жанданға қарап, қызым сен үй іздеп жүрсің ба, менің көршім бар, жақында оның үйі босайды. Егер саған үй керек болса, сол үй босаған кезде саған хабарласайын, номеріңді тастап кет дейді. Жандан өзінің номерін қағазға жазып Угурдың анасына тастап кетеді. Жандан жас әрі сұлу қыз болғандықтан Угурдың анасы оны өзінің баласымен таныстырғысы келген ойда бар еді. Угур Демирге қоңырау шалады. Адвокат маған ешнеңе айтпай қойды, бірақ мен ана екеуінің ізінен түсіп, не үшін Уйкуды асырап алғысы келгендерін біліп аламын, сен маған сен дейді. Телефонмен сөйлесіп алаңдап қалған Демир құрылыс басында өзінің саусағын балғамен ұрып алады. Бригадир Демирге, балам, сен осы істі істей аласың ба, кешеден бері құладың, бүгін саусағыңды ұрып алдың, өзің қолыңнан келетін істі жасасаңшы дейді. Демир айтады, мені жұмыстан қуып жіберсеңіз де таңғалмаймын, бірақ маған жұмыс өте қажет, 8 жасар қызым бар, оны асырап бағуым керек дейді. Бригадир ойланады, мен де жас болғамын, мен де қыздарымды бағу үшін әртүрлі жұмыстар істедім, саған тағы да бір мүмкіндік берейін деп Демирді жұмыстан қумайды. Мектепте оқушылар театр қойылымына дайындалып жатыр. Уйку қаншайым рөлін сомдағандықтан Илайы да оны қызғанып тұр. Уйкуды мектептен алып кету үшін Угур келеді. Sevgiмен жақын араласу үшін, мен де театр істерін өте жақсы көремін. Мектепте көп іс-шараларға қатысқанмын. Ерікті ата-ана ретінде мен сізге көмектессем қайтеді дейді. Sevgi жарайды, маған көмектессеңіз болады деп өз келісімін береді. Дайындықтан соң Угур Уйкуды үйіне әкеледі. Үйде Демир отыр екен, саусағын жарақаттап алған. Угур өз үйіне кетеді, ал Уйку болса әкесіне арнап сорпа дайындап береді. Уйку әкесіне сіз берген витаминді жоғалтып қойдым, және оны ішуді ұмытып кетіппін деп айтады. Демир қызына не үшін жоғалтасың деп ұрсып жібереді. Уйку дәрігердің сөзін есіне түсіреді. Дәрілер өте қымбат тұрады, сен оны ішуің керек. Дәрілердің жартысын медициналық сақтандыру арқылы тегін алуға болады, ал қалғандарын сатып алуларын қажет, олар өте қымбат тұрады дейді. Уйку ойланады, әкем соңғы уақытта маған күн суыды витаминдер ішіп жүруім керек деп бір витаминдер беріп жүрген еді. Олар витамин емес, менің ауруыма байланысты ішіп жүретін дәрілерім екені ғой дейді. Бірақ Уйку олардың витаминдер емес, өзінің ауруына байланысты беріп жүрген дәрілер екенін біліп қояды, бірақ оны Демирге айтпайды. Уйкуды алып кету үшін үйге Асу келеді. Асу Уйкудың анасы болғандықтан Демир оны қаласа да қаламаса да онымен бірге жіберуге мәжбүр болады. Бұларды сыртта көлікпен Жемаль күтіп тұрған еді. Уйку, мен ешқайда кетпеймін, Жемаль ағаның келгенін сен менің әкеме айтпадың деп қырсығып тұрып алады. Және қайда баратынымды айтпадыңдар, тезірек айтыңдар дейді. Саған бәрібір емес па, көлікке тез отыр дейді Асу. Асу мен Жемаль Уйкуды ауруханаға әкеледі. Уйкуға нағашы атаңмен таныстыруға әкелдім дейді. Асу әкесіне, Ықтияр, қалайсың, әлі өмір сүріп жатырсың ба дейді. Сен қалағандай немереңді әкелдім, бірақ онымен сөйлесуші болма дейді. Уйку атасының жанына келеді, сол кезде Ықтияр мырза оған қолын созады. Өмірінің соңғы сәттерінде немересімен кездесіп оның қолынан ұстайды. Ықтияр хат алып оны Уйкуға береді және Асуға білдіртпей қалтаңа салып қой дейді. Уйку Асуға білдіртпей хатты қалтасына салып үлгереді. Асу осымен кездесу тәмам, Уйку атаңмен қоштас дейді. Уйку қоштасып сыртқа шығып кетіп қалады. Асу әкесіне қарап, сені құттықтаймын, менің арқамда бір күнді балаңды да таптың, немереңді де таптың дейді. Әкесі үндемей тағы да маскасын киіп алады. Немереңді әкеп көрсеттім, сен де өз сөзіңде тұр дейді. Сенің жазып қалдырған мирасыңның көшірмесі менде деп Асу Уйкуды алып кетіп қалады. Асу Уйкуды үйге әкеп тастайды. Уйку әкесіне ауруханаға барғанын, ол жерде нағашы атасымен танысқанын және ол кісі бір хат бергенін айтады.
Хатта Ихтияр мырза Ойкуға арнап жазыпты: мен сені жақында таптым, қызымды да жақында таптым, сондықтан да барлық мирасымды саған тастаймын немерем деп жазған екен. Демир енді барлық шындықты біледі. Асудың Ойкуды не үшін алып кетпекші екенін білді. Демир Асуға хабарласады: мен мына қыздан шаршадым, өзің алып кетші, сенің асырап алғың келген еді ғой деп. Асудың қайда екенін біліп сол жерге келеді. Асуға келген кезде мен шындықты білдім, сен осының бәрін ақша үшін істеп жүр екенсің дейді. Сен қандай анасың, қызыңды 8 жыл алдын тастап кеткен едің, енді ақша үшін қайта келіп жүрсің, сенен жиіркенемін дейді. Өзіңе қарап ал, Ойкуға үлкен мирас қалғандықтан одан айырылғың келер емес. Маған ол мирастан бір тиын да керек емес, Ойкуды ешқашан мен саған бермеймін дейді. Демирдің сөздеріне жынданып кеткен Асу ауруханаға қайта келеді. Келсе палатада Ихтияр мырза жоқ екен. Мына кісі қайда кетті деп Медбикеден сұрайды. Медбике айтады: сізге хабарласа алмадық, өкінішке орай әкеңіз бірер сағат алдын қайтыс болып кетті деп айтады.